Отандық медицина саласын тағы бір реформа күтіп тұр. Биылдан бастап елдегі медициналық мекемелер электронды форматқа ауысады. Қазір пилоттық жоба Ақмола, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында жүзеге асып жатыр. Сала басшысы дәрігерлер қағаз бастылықтан құтылса, қызмет көрсету сапасы артады деп сенеді. 2020 жылға дейін денсаулық сақтау саласы қағаз бастылықтан толық арылады десе де, депутаттар министрдің бұл мәлімдемесіне күмәнмен қарайды. Неге? Гүлжан Марқабаева тарқатады. Это все уходит в прошлое. Сейчас телемедицина, врач. Отандық медицинаның мүмкіндігін мәжілісмендерге министр бүгін жүріп те тұрып та таныстырды. Оның сөзінше денсаулық сақтау саласын санды форматқа ауыстыру заман талабы. Сарапшылардың болжамынша алдағы 2 жылда әлем бойынша электронды форматта сақталатын денсаулық деректерінің көлемі 2,13 миллиард гигабайтқа жетпек. Қазақстанда қалыспақ емес, биылдан бастап еліміздің 4 өңірінің медициналық мекемелері қағаздан құтылып электронды форматқа ауысты. Дәрігер ол жаңағы үйреніп қалған қағазға жазбай, бүкіл ақпаратты электрондық формат тікелей жазады. Оған әрине үйрену керек, бірақтан келешекте мысалы тез үйренгеннен кейін ол қолы босайды, мысалы жаңағы науқастарға көп көңіл білдіреді. Әр қазақстандықтың электронды денсаулық паспорты болуы шарт. Яғни көрсетілген қызмет, дәрігердің рецепті бір сөзбен айтқанда науқастың тарихы түгел сақталып отырады. Тіпті еңбекке жарамсыз парағын, яғни больничныйды қазақстандықтар егов порталы арқылы ала алады. Негізі бұлардың барлығы осыдан 10 жыл бұрын айтылған мәселе, бірақ әлі күнге жете алмай келеміз. Кедергі көп. Соның бірі интернеттің қолжетімсіздігі. Ауруханалардың интернетпен қамтылу деңгейі кейбір өңірлерде 14% деңгейінде қалып отыр. Денсаулық сақтау саласын санды форматқа ауыстыру идеясы кейбір депутаттардың ашуын шақырды. Сіз өзі, құрметті министр, ауылдық жерлерде болып көрдіңіз бе? Барып жүрсіз бе? Айтыңыз, қай ауылда, шалғайдағы ауылдарда болдыңыз, медициналық амбулаторияларда, немесе емханаларда. Сонау кеңес өкіметі тұсында алынған құрал жабықтар туралы. Біз қазіргі кезде цифрландыру деп айтып жатырмыз. Соларды алдымен ауыстырып алайық. Дәрі-дәрмекті уақытында жеткізейік халыққа. Дұрыс медициналық көмек берейік. Сонда ғана халықтың деген жалпы сіздерге деген сенімі жоғарылайды. Алайда министр айтқаннан қайтпақ емес, келер жылдың 1-ші қаңтарына дейін денсаулық сақтау ұйымдарында медициналық ақпараттық жүйелерді енгізу үлесімен дәрігерлер мен орта медициналық қызметкерлерді компьютерлік техникалармен қамту 100%-ға жетпек. Ертең деп сөз бұрсақ, ешқашан да көшпейміз. Сонымен біз өзімізге осындай жоспарланып отырмыз. 2020 жылдың 1-ші қаңтардан бастап бүкіл еліміздегі медициналық мекемелер қағазсыз жұмысқа көшуі қажет. Биыл денсаулық сақтау саласына республикалық бюджеттен 1 триллион 34 миллиард теңге қаржы бөлінген. Ал саланы санды форматқа көшіру қаншаға түсетіні және қаншаға созылатыны бізге беймәлім. Жамар Қабаева, Санжар Жартиев, қорытынды жаңалықтар.